Бразилияда денге безгегі өршіді. Елдің денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша жыл басынан бері кеселді 2 миллионнан астам адам жұқтырған. 700-ге жуығы қайтыс болды. Мамандар науқастар саны биыл 4 миллионнан асады деп дабыл қағуда. Ауруханалар қазірдің өзінде лық толы. Дәрігерлер уақытша шатырлар тігуге мәжбүр. Үкімет зардап шеккен аймақтарға 62 миллионнан астам доллар бөлуге уәде берді.